Бәріңе сәлем, достар! Мен бүгін Аралға бара жатырмын, үшінші тексерісіме бара жатырмын. Менің аяғым ауыр екенін білесіздер. Таңғы 5-тен тұрып, пойызға мініп, сағат 7-де бардым. 7-де барып, қан алуға очередь ке тұрып, 8:30-да қан алды. Содан әрі қарай ЭКО-ға түстім, кардиологқа оқыттым, содан кейін УЗИ-ға түстім. Солай гинекологқа кіріп, тексеріліп, Аралдан Қазалыға қарай таксимен қайттым. Яғни бұл ұзақ жол, біздің барып қайтуымыз өте сондай бір машақат десем де болады. Алысқа барамыз, 2 сағаттық жер Арал бізден, сондықтан кішкене қиындау. Қайтатын пойыз жоқ, қайтатын такси жоқ. Осылай Қазалыға осы таксимен қайттым, 2 сағат жол жүріп. Содан кейін барып Қазалыдан ауылға қарай пойыз жүреді кешкісін, сол пойызға мінемін. Яғни таңғы 5-те шыққаннан кешкісін 7:30-да үйге келдім. Осылай перделерімді күйеуіме ілдіртейін деп, крючок тарын іліп шықтым. Пердемді жуып Біз алғанмын аппақ Райкөшті қылып. Күтіп алуға келдік. Енді келесі Қапқана, былай күні жүр, бізде ей. Қызылордаға Былай жүр. Раяна Ұста кеткен қолынан, тұғын кел. атасы мен әжесімен қыдырып. Кел бері. Солай соны Ұста қолынан. күтіп алуға вокзалға шықтық. Омар. Омар екеуміз Қазалыға Раяна, таксимен келіп, Қазалдан бері қарай пойызбен келе жатыр. Осылай біздің ауылға 2 минут пойыз тоқтайды, сол пойыздан түсіп және мініп үлгереміз. Бекбауыл деген ауыл. Осылай Омар Раянаны күтіп алды. Қазалдан ауылдың адамдарына тапсырып, осылай Раянаны күтіп алдық пойыздан. Үйге келіп, распаковка жасадық. Бірінші мына кішкентайды. Бізде Раяна сабаққа киімдер, құралдар алды. Соны бүгін распаковка жасаймыз. Қызылордадан бүгін келіп жатыр. Аша ғой. Форма. Торбасы көрсет, қане. Форма алдың ба? Иә, бірінші форма алдық. Аха, сосын? Сосын пенал. Кәне пеналың? Мә, күшті пенал алыпсың ғой. Әне. Ішінде не бар? Ішінде фломастер, бояған. А, я ручка. Иә. Осындай пенал. Иә. Ула, мен ғой. Бәрі менікі. Осындай футболка. Мә, футболкасын қара. Омар қасында. Мама айтқан ғой да, ұзын, ұзын алсай деп. Ұзын алмай, мынандай аламын деп айтты дейді. Әдейі салыпты ғой. Мынадан жабысып айырылмады дейді. Иә. Келесіне кеттік. Кәне, сумкаңды көрсете ғой. Мынау ма сабаққа ұстайтын сумкаң? Мә, күшті екен. Құтты Құтты болсын. Иә, ше ғой. Не? Осындай сурет салатын. Сурет салып тастадың ғой, Әне, иә? сурет салып тастадың ба? Кәне, сыртын көрсетші. Мынандай тағы біреуін алу керек болды ғой енді. Тағы біреуін алды ата. Алды ма? Екеуін алды ата. Міне, Ей, осындай. тиіспесін. Иә. Сурет салдым. Мынау, мынау. Мынау жақта ештеңе жоқ. Мына жақта киімдер. Асай, ал, ал, ал. Ой. Кат, ат, ат. Тұра тұр, папа, тәтең ашады қазір. Осындай. Гольфи ма? Иә. А, кәне, гольфиіңді көрейін. Осындай юбка. Юбка ма сабақ киетін? А, Қояйыншы. А, құтты болсын. Осындай киімдер. Олимпика ма? Иә. Дышаға киетін. Шалбар. Иә, жай, Олимпика сабаққа. Папа қойып жатыр ғой бәрін. Осындай шалбары. А, Олимпиканың, иә? Иә. Олимпиканың шалбары асты. Аха. Міне. Ей, баспа. Үйдегі киімдер мынау. А, үйдегі киімдер ғой. Иә, әкеле. Енді Не қағой? келесіне кеттік тағы да. Аша ал. Мынау не? Ойбай, ауыр екен мынау. Ойбай. Ашып бер. Осындай тарақ. Мә. Әдемі екен тарақ. Айнасы бар еще. Не? Мә, атаң өлтірген. Бай, бай, бай. Ақтарма ақау. Сосын мынандай. Таяқшасы бар ма? Не? Білмеймін. Алған жоқсың ба таяқшасын бөлек? Мама да бар дейді ғой. Иә, мына. Мама да бар дейді. Ана көз бояйтындар ма? Ақтардың ғой, ей. Түш. Ой, түш, түш, иә. Иә, түш, түш. Иә. Ол не дейді? Осындай пастель. АСМР дейді. Я мұны ойладым. А, доскадан екеуін алдыңдар ма? Тақтай, иә. А. Ата, екеуін ал, екеуін алдым. Ойбай, молодец атаңа. Рахмет атаңа. Иә. Ана, тағы да. Ойбай, ақтарма шер апау. Міне, қане. Осындай дәптер, ойбай. Ой, Есеп дәптер ма? дәптер не? Иә, қоялым. О, ай, жеріне қой. Не, тағы да не? Күнделік па? Күнделік. Ойбай, те түрлі түсті не ғой? Не түрлі түсті? Бумага ма? Екеуін алдық. Ата, екеуін ал деп еді. Иә. Омар қайта ақтара берді, Омар. Иә. Цветной картон алып, картон алыпсыңдар, иә? Ой, иә, дәптер ой. Ойбай, әкел, әкел. Не, екеуін алдық осындай. Молодец, құтылсын. Мә. Ойбай, түсіп кете берді. Иә. Мына осындай кітап қаптайтын. Молодец. Сосын ең соңғысы. Ой, тағы да бар ғой. Не, тағы не? А, жаңағы екіншісі. Рисование ма? А. Омар! Иә, алып берсе, ана қайсысын алғысы келіп тұр, алып. Ана ақ парақ па? Ақ парақ қой, ақ парақ. Ауыр бұл. Ойбай, письмо салған, ә? А? Bu не екен? Осындай ақ парақ. Ал андай несін Баба, ал деп едім. көрсетші, мен көтере алмаймын. Ойбай, не Ой, ақ парақ. Қой, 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 қой. Иә. Кәне. Ойбай, ауыр ғой, әкел. Көтерме. Әкел, әкел. Міне, осындай ақ парақ. Ойбай, баба, ауыр екен. Кәне, болды ма? Бар тағы да. Не? Сызғыш. Сынбайтын алыпты. О, Ойбай, ту тұра ғой. Шығарғыш. А, ләбу дейді тұрамын. Ләбу екен. Ой, өшіргіш. Омар, видео бар, көрсет. Кірейін деп отыр. Міне, осындай өшіргіш. Ага. Ойбай. Ой, аш, ручка мне. Осындай несі ғой мынау. А, Не, ручка бар. а, Ана, Ойбай. Жеміс. Мына қара. Қойш. Тағы. Дәптер қаптайтын. А, дәптер қаптайтын. Болды. Болды ма? Молодец, күшті орналасқан сенің. Мә. Газетті құштан. Ай, Райананың киімі. Бай тұр, Омар. Кел, Омар, екеуміз түсеміз. Молодец. Құтты болсын. Мынау дышыға киетін олимпика шалбар, иә? Достар, біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Семейный блог болады. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар. Көрсін.